Кішкентай кезімде ата-анам маған сенің отбасыңды қоршаған орта, айналаңдағылардың барлығы, нау дөңбешіктер, асқар таулар, бұлақтар мен ағаштар, аяғыңның астындағы шөптер мен ашық аспан. Мұның барлығы сенің үйің, біздің ортақ үйіміз дейтін. Мен әрқашан өз үйімді жақсы көрдім. Ол маған бадал болды, азық берді. Тіпті бүгінде өз үйіме қамқорлық жасаймын. Себебі ол менің жалғыз үйім. Кейбір адамдардың ұмытып кеткені өкінішті. Ата, жүріңіз. Кеш болды, үйге барайық. Жақсы. Қайырлы түн.